Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар ағайындар, амансыздар ма? Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін қаңтардың 14-ті. Кездесіп отырғанымызға, кездеспегенімізге бір екі жеті өтті. Және осы бейне баяндау шипаға байланысты болсын. Сосын аға бір айтып кететін жағдай, көп сұрақтар келіп түсіп жатыр. Сұрақтар сізге қойып жатыр, өзінің ақылдарын айтып жатыр адамдар. Сосын түстерін, біраз түстер жаңа айтып жатыр адамдар. Не айтарын білмей қалам кейде, шын арасы керек. Сондықтан бүгінгі жаңағы бейне түсіруді үшке бөлсек деп ойлаймын. Енді деген жаңа шипа туралы айтып кетсек, сосын деген адамдардың сұрақтарына жауап берсек, сосын түске көшсек. Және де ақылдарын да біраз айтып жатыр. Кейбіреу айтады, сіздер деген саясатқа, саясат туралы айтпаңыз дейді. Өйткені қазір саясат туралы айтсаңыз, сізді қазір жауап тастайды, біздер ақпаратсыз қаламыз дейді. Ақылдар айтып жатыр енді. Енді бұл деген қоғаммен байланысы болғасын кейде әрине айтып кететін жағдайлар болады. Ал енді сөз тізгіні өзіңізде аға. Иә, армысыздар ағайындар. Мына кеше ғана осы жасылдыққа мына рухани қандай жағдай болады қазақ елінде жарияладық. Ол да енді оны біздің арамыздың көрсеткені мен білдіргені, оның бәрі 100% солай орындалады деген нәрсе емес. Ол өйткені біз күнделікті қоғам өзгеріп отырамыз. Күнделікті біздің мына өзіміздің ел билігіміздің басқа өздерінің шешімдерін халықтың ниетіне қарай қалай бағыт бұрды Алла тағала сол үкімдерін өзгертіп отырады. Сондықтан енді қазіргі жалпы болжам бойынша осы алдыңғы жартышылықтыққа осы алдыңда түсірген жартышылық бойынша халық рухани ояну керек. Енді халық енді сол оянып жатыр ғой деймін. Өткені деген көп хабарласқандар көбейіп баратыр күннен күнге. Міне ол хабарласумен бұл әйтеуір бір беймазалық пайда болады. Бір нәрсе білгісі келеді, рухани ояну деген адамда мына жүректе, жанда сұраныс пайда болады. Сол сұраныс енді егер де біз қазір қанша біз білімменен халықты осындай рухани оятамыз, насихатпен осы бір неғамыз, оның бәрі енді тыңдайтын адамға ғана ол неғатты, ал жалпы халыққа олан ішке енбейді. Бұны енді қабылдамайды. Бұл не? Осы қазір мына қыстың осындай құбылмалы болып тұрған әртүрлі ауылайдың құбылыстарының бәрі халық өзінен тазартып жатыр. Кеше осы мына Астанада болып жатқан дауылда осы Астананың маңында жиналған мына қара негатив дейді ғой, жалпы өзінің адамдарының қаралықтарынан өсі бүкіл қаланың қаралық пайда болады, негатив. Сол бізден Астанадан қазір сол бүкіл қаралықтар, яғни негативный энергия дейді орысша айтқанда, соның бәрін айдап алып кетті. Міне көрдің ба, тазартты қалың адамдардың өзінен соңында еріп жүрген көп нәрселердің бәрі ұшты. Мынау жабысып тұрған үйге, бүгін осы мына үйлерге, талдарға, ағаштарға жабысып тұрады олар. Сол соның бәрі үзілді қазір. Енді осыдан мына салқын келді, адамдар тазартып жатыр. Яғни адамдардың өзінде енді мына рухани тұрғыда енді қуат іздей бастайды. Ол қуат деген не? Әлем сөзден жаралған. Сондықтан ол қуат немен? Сөзбен алады. Қуат адам сөзбен келеді. Мысалы енді сол қазіргі сұраныс болып жатқан сөз ғой, келіп жатқан түс дегеннің өзі сөз келіп тұрған. Түс дегеннің өзі алланың уақиы, алланың өзі. Бірақ енді бұл жерде қандай нәрсе бар? Бұл жерде біз қазір қазақ халқы ешқандай бір дайындық жоқ. Біз енді осындай айтамын, құдай алла тағала біз неге осындай қыла салмады, неге бізге мынаны бере салмады дегенмен де алдында айтамыз, мына отырар кітапханасы бар, қанша мұрағаттары бар, әрі ашылмай жатқан қанша ата бабалардың, жағалы бабалардың бастары бар, осылардың бәрін ашқан кезде бұлардан шығатын ақпараттар ғой. Бірақ соны біз қабылдауға біз әлі дайын емеспіз. Дайын емес. Жақсы аға, кешіресің сөзіңізді бөлгеніме. Жаңағы ақыл айтып хабарласып жатқандардың арасында жаңағы атаға бір ұсыныс бар дейді да, бір тақырыпта сөйлесе деген сияқты әңгімелер айтады да, өйткені кейбіреулерін түсінбей қаламыз дейді. Өйткені енді сізден төгіліп жатқан ақпарат, менде енді бір салаға бұруға тырысып жүрмін. Дұрыс қой, мен де сол айтып жатқан мынау жалғыз енді дұрыс, жаңа хабарласып жатқандар бұлардың бәрі енді сол мына төменгі топ ізденіп жатқандар. Көбінесе мына діншілеріміз айтады, ол түс түлкінің боғы дейді. Көп мына ғылымда айтады, ол адамның күнделікті көрген, білген, естіген, оқыған нәрсесі сол миында жазылып қалады, қайталанады дейді. Біреулер енді әртүрлі жағдай, бірақ қазақта айтады ғой, түсің түзелмей, ісің түзелмейді деген. Қазақта бірақ нәрсе бар. Түске онда көштік қой, сонда бір шолып өтсек. Иә, сол енді мына рухани, иә, рухани жаңғырудың өзі айналып келгенде түс көруден басталады. Әрбір адам мысалы халық не болсын, осы рухани осы түс көру жалғана бастайды. Яғни түстің де түр түрі болады. Біздің жанымызда жазылып қалған қаншама ақпараттар бар. Яғни сол мына жан, егер де адамның өзінен бөлініп шықпаса, түнде ұйқының кезінде адамнан жан бөлініп шығады, соған дайындық жүреді.
сол дайындықшыған өзінің жанының жүретін жолдары бар, өзінің іздері бар. Сол баратын тылсымның порталдың, яғни айтқанда ақпарат кесіктері мың есік бар екен. Маған кезінде осындай мың есікті ашып шығасың дейді. Яғни осы уақытқа дейін, кеңес уақытынан гөрі бізде осындай тоқтап қалды. Яғни ол сол қашықтықты сол жанмен меңгеру керек. Сонда күнделікті енді мынау сапарға шығасың ғой енді бір. Көлікпен сапарға шығасың, сенің бензинің жеткен жеріне дейін барып қайтасың, келесі шамалы бір қуат жинап аласың да, яғни ақша жинап аласың да, тағы басқа жерге барасың. Осы адам ұйқының кезінде де жаны да сол сияқты. Біресе бір бағытқа барады, екінші бағытқа барады, үшінші бағытқа барады, иә, жаны жан кезет қыдырады сынынан. Сөйтіп жүріп түрлі нәрселерге жолығады, яғни өзіне байланысты. Яна қазақта бар, қотыратқа соқырат деп дейді. Егер де сен жаныңда мына ластықтар не қылатын болса, сол мынау қаралық нәрселерге не қылады, арпалыс болады, әйтеуір төбелес болады, басқа сияқты. Сонымен бірге енді жанында мынау біздің компьютер сияқты файлдар. Егер де мына компьютерге жазылған ақпараттарын көбейіп кетсе, не кетсе, соның бәрі кедергі жасайды, жаңадан ақпарат енгізуге болады ғой. Оны тазарту керек, яғни айтқанда. Осы сияқты жан кәдімгі біздің қырым, біздің компьютеріміз сияқты ғой. Сол ақпараттар тазарту керек. Алла Тағала өзі тазартады. Қазір халықты осындай рухани жаңғыру деген әуелі біз жанымызды тазартуымыз керек, жанымызды босатуымыз керек. Сондықтан түс көру енді жан немен өседі? Жан осы Алладан келетін ана аян менен уақиымен өседі. Міне жанға сол қуат беріледі. Сол арқылы жан көбейеді. Сосын біздің тәндік тазалығымыз бар. Міне өзіміз бойымыз сақтауымыз енді әртүрлі ол нелер көп. Көп жағдайда жанның біздің орны тақуалығына байланысты. Иә, біздің жанды өсіруші біздің әйелдер қауымы. Жаңағы айтып отқандар дұрыс, бір жағынан саясатқа кірмеңіздер. Бірақ саясатқа кірмегенде бізде қазір мына ұлттық саясат деп не қыламыз, енді қазақ ұлтымыз осындай бір тегім сақтау керек деген саясат ұсынады, ол саясат қой енді. Осы мына латын тілі, қоғаммен байланысы, латын таңбасы не деген бәрі сол ұлттық саясат деген саясаттан пайда болған. Ұлттық сақтау, яғни қазақтың тегімін сақтау деген. Бірақ айналып келгенде ұлт немен сақталады? Елдік саясат болу керек. Елдік саясат деген, мысалы өзбектің өзінің елдік саясаты бар, ол өзіне ұқсамайды қазаққа. Қазақтың қаншамыз түркі халқымыз ағайынды болғанымен біздің елдік саясатымыз болуымыз керек. Ешқандай неге? Енді деген кішкене сонан енді сол сол түстің өзі біздің мына ең бірінші түсті көп көретін, яғни елдік саясатымыз әйелдер халқы. Қазір әйелдер көп көреді. Әйелдер көп көреді. Соны жанмен байланысты. Сондықтан мына әйелдер көп көреді де, көбінесе мынау әйелдерді енді қазір осындай текті, қасиетті әйелдерді белгілі бір межеге дейін сол түспен жетелейді. Болды айналып келгенде мына дүниелік біреудің жамандығын көрсетеді, біреудің несін қарасаң дай болады да. Осы тақырыпқа байланысты қазір үлкен үлкен адам хабарласты, үлкен ана. Иә. Сол жаңағы он атамды көрдім дейді. Он атаны көріп сәлем беріп келе жатырсам дейді. Негізі Атырау жақтыкі болар. Иә. Сосын қарасам дейді, бір үлкен адам отыр екен дейді. Сосын бұл келіп мен құлағыма сыбырлады дейді, бұл Төле би деп. Төле бимен келіп көзбе көз кездесіп амандастым дейді, сәлем бердім дейді. Сосын оянып кеттім дейді. Сонда маған жаңа сұрақ қойып жатыр, ол не болған, қалай деп. Жаңағы Төле би деген біздің кішкене біз жаңағы батыс жақтамыз. Төле би мен айттым енді, жеткіземін де сіздің айтқан. Дұрыс, енді мына адамның басы Алланың добы дейді қазақта. Біз енді жанды шәкәрімізді атайын, жанды жолдан қосты, діншілер адасы деп. Жалпы жан деген Алла Тағаладан беріледі. Жан деген бізге мынау туғаннан кейін мына негізгі жан беріледі, ол жалғанат, ол жанның егесі бар. Сол жанның егесі бар, енді сол бізді 40-қа келгенше өсіреді сол жан. Сол 40-қа келіп сосын бір уақыттарда өзі қоштасу мезгілі болады. Енді сөйтеді де бізден ол бөлім шығады да, біз өзіміздегі мына алты жан соны өсіру арқылы соны я ұжданға айналдырамыз, я болмаса біз сол енді осындай тәнімізге қызмет жасатып малдық қабылдап өмірден өтеміз. Енді мына әйелдер қалпында жас келгеннен кейін, жаңағы кейуі ана ғой енді, жас келгеннен кейін, я болмаса тақуалық тазалыққа жеткеннен кейін сол жаннан хабар келеді. Ол Құранда да тұр. Сендердің төбелеріңдегі қанатын жайған құсты көрдіңдер ме деген. Оны Алладан басқа кім ұстап тұрады деп. Енді ол құс деген біз аспандағы құс дейміз, жоқ. Әр адамның өзінің мына чакрасы болады, өзіне қашықтап тұрады, кәдімгі не сияқты, құс сияқты еріп жүреді. Соны жан ол. Кейде мынау суреттерге де түсіп қалады, бір сондай болады. Сол хабар. Енді сол жан арқылы бізге бүкіл нұры да Алланың бүкіл беріп жатқан барлық қан түс аяның бәрі сол жан арқылы келеді. Яғни
Егер де сол жанар, сол жандағы, мысалы адамда тұрған бүкіл ақпарат сол көрініп тұрады. Яғни ол біздің айналып келгенде сол бағымыз, ана бақ құсы дейді ғой, бақыт құсы деген сол бастапқы Алланың берген жаны. Соны енді оны Құранда да айтқан, сендер мына неге барған кезде, жәннатқа барған кезде қарама қарсы отырасыңдар, бір біріңді танисыңдар деген. Сендер Алланың алдында жалғыз жалғыз келесіңдер. Екі рет жазғанда мына Құранның өзіне. Сондықтан адамның өзі осындай жолы болады. Сол жаны, жанның өзі хабар келеді. Көбісі сондай енді жандар бостандыққа шыққандар хабар алып отыр. Яғни бұрынғы ол жанның бұрынғы кезінде Төлеби атаның кезінде өмір сүрген. Солармен байланысты, яғни сондықтан кездесесің дейді көзді. Сонан хабар ала бастайды. Мен таң қалады да, енді қарап отсаң, біз өзіміздің пәлен ұрудамын, мен сол ұрудан ғана деген жоқ, ол сенің жаныңды Алла біледі. Қай ұрудан? Түптен қайта ол қазақта ма? Кейбіреулердің жаны еврейден келеді, кейбіреудің орыстан келеді, жан жақтан келеді жан деген. Сол жанға байланысты мына ғылым, ғалама, ғалым осы қазір отқандардың бәрі, соның бәрін бір жаңа бір қазақтан алынған жан емес, қазақта ондай ақпарат жоқ қой. Соның бәрі сол жанмен байланысты басқа жақтан келген жандар сол. Сол жандарды біз енді қазаққа айналдырып жатырмыз, қазақтың тобына қосып жатырмыз. Сондықтан оған ешқандай таңғалмайды, әр адамның өзінде 300-дік бар. Біз қазақтан туғаннан кейін бізде мынау сен мына пәлен ұрудан, сен мына жүзден бөлінуге болмайды, өйткені біздің жанымыз, рухымыз бәрі бір-бірімізге қайта-қайта байланып тұр. Соны қазақта бір сөз бар. Менім екі туып бір қалғансың ба дейді. Адам екі туады. Соңғы үшінші кезеңде мына келесі кезең өтеді. Сондықтан енді мына қазір енді түстің деген алуан түрі бар. Әр адам өзінің қызметіне қарай, істеген жұмысына қарай, өзінің бір қасиетіне қарай әртүрлі түстер көреді. Соны шеше алмайды. Көбінесе бір көреді, қазір мысалы мұздатқышты көрсетеді, жылу нөсет, мысалы көлікке мініп жүреді, солардың бәрі айтады, мен машинада екенмін ғой дейді. Енді солай-солай жүреді да, айналып келгенде бұның бәрі рухани тұрғыда жүру керек. Рухани тұрғыда Құранмен жорылғаннан кейін соған байланысты саған машина бере ме Алла тағаланың несібеңді арттырып, саған басқа не бере ме, көбірек бір біріне ақша беріп жатады. Соны айтады да, мен ақша табан айлық алады екенмін, мен бір лотереядан ұтып алады екенмін деді. Ал ол ақша деген біздің малдық қуатымыз, яғни біз арамызда қуат алмасамыз соны ақшамен көрсетеді. Біреуге 25 000 беріп жатасың, я бір пәлен мың алып жатасың, 5 000 беріп жатасың, осыларың міне осы малдық қуат. Яғни біздің ата бабамыздан біздер үшін жинап кеткен аспанда жұлдыздар бар, оның 6 дәрежесі бар. Сонда соны Қиса пайғамбарымыз, сендер мал дүниелеріңді көкке жинаңдар, ол шірімейді, ол ешқашан тозбайды деген. Сол қазір біздің ата бабаларың ақша алып жатсаң, әрбір көлік алып жатсаң, не алып жатсаң, осының бәрі Алланың берген біз ата бабаларынан қалған мирас нәрселер. Енді ал көлік деген қазір көбінесе машина міндік деп осындай, ол көлік деген ақылдың талабы. Бұрынғы замандарда оны ат мінеді, есек мінеді, сондай қылып көрсетеді ғой. А қазір сен ат мінгенмен оны сен түсінесің бұл. Қазір осылай көрсетеді. Біреулер ұшаққа мініп жатады. Яғни ол дегенде жоғарғы ақылға жалғанған, самолетке мініп жатса. Біреулер мынау пойызға мініп жатады, керуенге шығып жатады. Ол дегенше ол керуен деген қазақтың біздің өзіміздің дәстүріміз, соған жалғаны ғой керуен деген. Сол керуен шәкәріміз атамыз оны айтып кеткен. Біз керуенбіз деген керуен. Әр түрлі мысалы қазір бізден үлкендер өзінше бөлек керуен. Біз мына заманда бір мүшелдің ішіндеміз, біздер бір бөлек керуеніміз. Мына сендер бізден төмен, сендер бөлек керуенсіңдер. Осындай біз бір пойыздың керуеніміз. Яғни біздің бір маршрутымыз бар, біздің белгіленген бір белгілі бір неміз бар. Бәріміз бірімізді байланып тұрамыз. Келесі тұста жүрейін. Иә. Жаңағы бала Құранды үйреніп жүр екен. Сол келе жатсам дейді, мен алдымнан қасқырлар шықты, бір топ қасқыр шықты дейді. Ана Құранда айтып бастадым, шегініп келе жатып, осын қысқаша айтқанда жаңа қасқырлардың біреуі деген жақындай алмады деді. Істеген жоқ ішінен шығып, бірақ бір қызға айналып кетті дейді да. Орыс қызға айналып кетті дейді. Құран оқып, осын қасқыр негізі не білдіреді? Қасқыр дегенде енді әр адамның мынау бізде өмірде негізі бізде мына топырақтық қасиетіміз бар. Топырақтан жаралғанбыз. Сосын өсімдіктік қасиетіміз бар. Мына өзі мына біреудің ағашы неде түседі, біреудің мысалы қайың, не біреудің алма сияқты адам ағаш тотемдік бір белгілер ғой. Сосын сонан кейін жәндіктік несі бар.
Мысалы әйелдер халық көбінесе мына жыланға неге тән болады? Жыланға айтпақшы, жылан көрдім дейді, қара жылан, сол, ақ жылан. Сол өзіңнің тотемдік белгің ғой, жүйең. Сосын біз мына рухани қуаттар біз, соны қуат аламыз біз. Сосын енді хайуандық тұрғыда болады. Біреудікі мысалы қасқыр, біреудікі жолбарыс, біреудікі мысық деген сияқты. Біз ол не? Оны біз бұны кәдімгі материалдық тұрғыда қабылдамау керек. Ол бізде рухани тұрғыдағы, ол рухани қуаттар ғана алатын. Сол анау ақпарат тұрған, сақталған. Енді әруақты, яғни әруақты білген. Енді біреулер енді тағы одан жоғары, енді біз мысалы дінді меңгере бастасақ, одан жоғары ақпараттық дәреже бар. Ол құстармен байланысты. Біреу қарға, біреу сауысқан, біреуіне кептер деген сияқты ондай құстарын да көре бастайды. Сондықтан енді алтыншы дәрежесі бар. Ол алтыншы дәреже әруақ. Біздің мысалы неде жанымызбен байланысты, өзіміздің тегімізбен байланысты піріміз бар. Піріміз бар, яғни бұрынғы біздің жанды қайталаймыз. Бір ата-бабамыздың рухынан біз соны жаралдық, соны біз қайталаймыз. Сондықтан қазір енді мен пәленше ана өледі болмайтын, ол енді құпия. Кімнің мысалы мен бұрынғы өмірімді атына дейін білемін. Бұрынғы өмір сүрген, бұрынғы ол қандай адам болғанына дейін, мысалы мен соны атына дейін көрсетті. Енді соны зиратын іздеп тауып алу мен үшін енді осы тірі жүргенімде бір міндет осындай. Сол сияқты әр мысалы біздің елбасымыз Назарбаевтың да маған көрсетті, бұрынғы шыққан өмірдің аты бар. Бұрынғы ұстау болған, әулие болған сондай. Елбасы туралы деген хабарласып бір кісілер айтты. Кезінде жаңағы елбасы аруақ арқылы дүниеге келген, аруақ қолдауымен. Сондықтан оның келесі соңғы миссиясы ата жолына келу дейді. Ол жалғыз елбасы емес, осындағы ел билік болсын, ақын жазушылар болсын, бәрі біздің барымыздың мына кіретін есік бар да дейді, мына тылсымнан шығатын тесік жоқ дейді. Біздің баратын бағытымыз бір, баратын жеріміз бір да. Біздің жауап өтетін бәрі сират көпір дейді ғой, қазақ үшін ешқандай мына сен масхабта болып едің, сен тарихатта болып едің, сен мынандай бол деген жоқ. Бәріміз өлімде кездесетін жеріміз бір. Жауап беретін біздің майданымыз бір, шақырылатын. Әрін ғой топ болады ғой, қазақ халқының өзінің жиналатын, өзінің жері жауап беретін, соның бәрі өзінің алдында, әруақтарының алдында біз есептен өтеміз. Бір сондықтан қазіргі жалғыз елбасы емес, отырған ел билік болсын, кім болсын, бәрі айналып келген ата жолына келу керек. Енді бұл жалғыз ата жолына біздің қазір қазақ халқын емес, осы ата жолына Құранда айтқан Мұхаммед пайғамбар сондай заман келеді, мына исламға өзге нелер топ топ кіреді деген барлық. Сол қықтың есігі қазір қазақ халқы. Қазір бізге осы бұрын кәрістен, орыстан, немістен бәрі осы ата жолға келіп еді, омырап тұйылып қалды. Енді лаппай сол қоятын, лап қоятын уақыт келе жатыр. Бірақ біз қазақ халқы дайын емес, тағы да көрдіңіз ба? Осы орыстар да бәрі қазақ арқылы ислам қабылдайды, бүкіл кәрістер де біздер арқылы қабылдайды. Өйткені бізде Забурде тұр, бізде Тәуратта тұр, бізде Інжілде тұр. Барлық керек әлемнің керегін тіптен мына Будда Қытайларда өзінің керегін қазақтың дәстүрін тауып алады да. Мынау бізге тән нәрсе ғой деп. Сондықтан бұның бәрі мына святой дейді, дух дейді, не дейді, айналып кені во имя отца и сына деген орыстардың інжілінде айтқан әке балаға және әруаққа серт деген осы әруаққа святой дух әруақ қой енді соны әруаққа серт деген қазақта тұр. Жақсы, келесі жаңағы қасқыр туралы, енді қасқыр деген ол тотемдік несі, ол ана соны тәрбиелеу керек, сол қуатты меңгеру керек. Ана көп қасқырды көрсе, яғни ол әлі нәпсінде анау шабуыл жасап жатқан, сол Құран арқылы қорғанып жатыр. Оны сөйте-сөйте ол қасқыр енді итке айналады, кейін итпен көрсетеді, ит болып еді. Сосын иттен тағы кәрі қарай өз белгілерін қыла береді, дәрежем сөйтіп бір тұтас енді қуатқа айналу керек. Шаш алу, тырнақ алу не дейді? Мен қызымның шашын алып отырмын дейді, бір өтпейтін қайшымен деймін ғой. Иә, ол қызымның шашын алып отырмын өтпейтін қайшымен деген енді оның әр қайсының енді бір өзінің орнына. Міне осы жағынан біз қазір тағы да бір кемшілігіміз. Мен қанша осыма түс жорыйым, ана осы Құран арқылы не қылған менде, мен ана қанша бір сырттан келіп не қылады, мен оның мінезін білмеймін, мен онымен олай танымаймын. Сондықтан мен тек қана жобамен ғана адамның өзінің бір тағдыры бар ғой. Иә, тағдыр рухани тұрғыда ғана мен жорыйым да қоямын да, ал айналып келгенде түс жорушы адам бір жағынан болғанда ол қазіргі мынау тарихат дейді, басқа дейді, масқа ұйымдар, осылардың бәрі түс жорушы болу керек та. Яғни ол сөз арқылы ана бұрмалап отырады. Мысалы кейбіреулер шынында жамандықты көреді, сол жамандықты көреді, соны әдейі бұрмалауға болады. Немесе соны сақтандырып
амалын жасатып ана жамандықты жеңіп өткізуге болады. Жаман түс көрсеңіз түкіріп тастаңдар деймін. Жоқ, түкіріп түсіріп тастаң, бірақ оған амал жасау керек. Міне, бұл осындай біздің тәжірибемізде осындай көп өтті. Тіпті мына өлетіндерді ескертті. Бірақ біз соларға соны амалын жасата алмадық. Жаңа енді шашты қандай жағдай болды қыздың тырнағын? Ол қыз неше жасар? Осының бәрін бір ескеріпті, қыз неше жасар? Бұл шашты қиып өтпейтін пышақпен қайшымен алып атқан деген сөз, ол яғни ол сен алма деген белгісі бар онда. Қызының несіне қарап, қима деген сөзін. Бір кезінде деген со шаш алғанда жаңағы тазартып атқандар сияқты деген сияқты бір әңгіме. Тазалық жоқ, ол енді еркек адам ғана. Мысалы, бұның бәрі сол жергілікті жерде аруақтан сұрау арқылы, мына ордалар арқылы шешу керек. Әр адамға, мысалы, біреуге түскен нәрсе екіншіге ол қарама-қарсы жағдай болады. Өт қорғаны жаралсын соны. Тағдырына байланысты ғой, яғни өзім. Мен ай болатқанмындай болды. Мен мысалы менде мынандай жағдай болды, шаш алып тұрамын. Бізде шашты әдеп көрсе ата жолына келген кезде алғымыз келгенде алдық, мына шаштарымызға барып қидырып жүрдік. Сөйте-сөйте өзіміз үйрендік анау жерге тастама дегеннен кейін. Шашты тастауға болмайды екен. Сосын шаштарымызға мы өзіміз жаңағы үйден алатын болдық. Сөйтіп жүргенде біраз өсіп кетіп еді, мен ерініп жүрем. Бір күні таңертең түсімде көрсетіп тұр таң алдында. Шашты не істеу керек бұнда? Үлкен тарақты беріп тұр да маған, клаундардың тарағын. Мә деп. Бірден шошып ояндым да, ана тұрдым да дереу шашымды алып тастадым таң атпай. Сосын енді қазір не маған көрсетті, жұма күні көрсетті, жұма күні мен суға түсіп сөйтіп барып мешітке баратыр екенмін. А, мынау жұма күні ғой деп суға түсіп тырнағымды шашымды. Сонан кейін мен жұма күні суға түсіп тырнағымды шашымды бәрін алып сөйтіп баратын болдым мешітке. Жұма күніне алатын болдым. Енді ол маған ғана не қылуы мүмкін. Мен соттың бәріне сен жұмада ал деген мүмкін. Біреуге біреудің сәтті күні болады, төртінші күні рухани. Біреу демалыс күні келеді. Сондықтан әр адамның өзінің ерекшелігі, әр аптаның Құдайдың жаратқан күндерінің бәрі киелі. Құдайдың мына күн дұрыс емес, мына күн деген болмайды. Мына таздар деген ру бар, екінші күндері шай ішпейді, ештеңені бастан ешқандай жұмыс істемейді. Иә, соны ешқандай не жасамайды да, ол да айналып келгенде кезінде сол аталары бір сондай болғанда, соны әрі қарай өздерінше неғып кеткен. Ал дұрыс емес, өйткені біз деген әртүрлі, әркім осыны енді қалай не, қазір бізде осы Құраннан сұрау деген бар, Құран күні. Мысалы, соны біз Құран тікелей әруақтан сұратамыз. Мына адамға бола ма мынандай жасау, болмай ма? Болмайды десе, онда болмайды. Сосын осы мына шариғат болса қазір мынандай сұрақтар туып жатыр тағы. Намазды дейді, біз енді жамағатпен оқыдық намазды. Бесінде енді парызда үндемей көбісінде немен дауыстап оқуға болмайды дейді, тек жұмада ғана болады деп. Осы туралы мына тарихаттан келген жігіттер осыны бір дау тұрды да, мен айттым, одан да дұрыс, аруақтан сұрайық та не істеу керек? Аруақтан бізге хабар болады деді. Яғни жамағатпен тұрған кезде парызды бесіні болсын, екінтіні болсын дауыстап оқу керек деді. Бір адам иманға ұю керек деді. Иман соны парызын дауыстап оқу, қазір жұма сияқты оқылу керек деп. Міне осындай қазір түрлі сұрақтар бар. Бұның бәрін енді қазір осындай мына бейнебаян арқылы жауап беріп отыру мүмкін емес. Мұндан тауып саламыз. Жалпы жазып қойған едім. Дұрыс, дұрыс, жоқ, дұрыс. Бүгін хабарласады, түсінде қаратас көрген деген сияқты әңгіме айтты да. Енді ол қандай жағдайда қаратасты көбіне мына қағбамен байланыстырады қаратас. Мына ол енді қағбамен байланысты, мына қағбадан күнде 5 мезгіл біз азан шақырамыз ғой. 5 мезгіл азан кезінде қағбадан 4 шаққа не бөлініп тұрады, нұр бөлініп тұрады. Ол нұрда тау, тас деген не болмайды, яғни ол қара тас арқылы бөлінетін нұр. Жердің чакрасынан осы нұр бөлініп тұрады. 5 мезгіл мына намаздың кезінде осындай уақытлы оқу деген сөз, сол нұр бөлінеді. Сол намаздың уақытында сол нұрға біз шомыламыз. Яғни айтқанда сол нұр, намаз оқу деген сол қағбадан бөлінген нұрға шомылу. Сондықтан біз жүзімізді қағба қаратын сол. Енді ол қаратас не ол? Енді тағы да мынандай жағдай болуы мүмкін. Біреу түс көріпті, әкемді көрдім дейді. Әкем қолында шелікке тас салып алыпты дейді. Сонымен мен айттым, ол деген шелікке тас тасып жүрген не? Ол жүк қолға берген, тағдырға берген. Саған соны көмектес деп отыр. Кейіннен дейді, сол тасты мен алыптым дейді. Міне де міне осылай өз жауап берді. Мына қолына не ұстап жүрсе, тас арқалап жүрсе, ол деген сол ұмып тұрған жүк. Жүк қой. Жүкті ол жеңілдету керек, соған көмек бер дегеннен кейін. Ол тас неге айналды, неден пайда болды? Ол ар жағына біз үңілмейміз. Сондықтан мына енді қазіргі түс жорудың өзінің үлкен бұл қазір бұл ғылым. Қазір енді айтып жатыр ғой, үш тілмен ғылымды боламыз деп.
үш тіл мен ғылымды болу емес, мына қазір ғылымды деген сөздің ұғымын түсіну. Ол Құранда да айтқан ғылым, міне баста ғылым бізге Мұхаммед болып, баста бізде жаратылыстан сол ғылым Мұхаммед болып аталды. Яғни Алла Тағала осы адам атаны жаратты, бірінші ғылымды жаратты. Ғылымды соның аты сол Мұхаммед болып тарады, содан бастап енді Алланың өзінің жатқан ғылымдар бар, үш түрлі ғылым: сары, қызыл, мына аспан көк. Осы үш түрлі ғылымды жасыл арқылы меңгеру, Мұхаммед жасыл. Мінекей жасыл арқылы меңгеру қазір осы біз ең соңғы ислам кітап тірелудің мәнісінде де сол ғылым деген не, соны Құранда тұр. Ей Мұхаммед, оларға айт, сендердің мәңгі өмір бойы іштеріңде болдым ғой, сонда да түсінбейсіңдер ма деп айт деп. Яғни біздің адамдық ұғыну қасиеттеріміздің бәрі Мұхаммед болып аталады. Яғни біздің сүйіспен, енді ол адамдық түсіну қабілетіміз неден басталады? Ол бірінші махаббаттан басталады. Махаббатсыз ұғым болмайды. Бұның да адамның түсіну қабілеті бірінші махаббат, сүйіспеншілік. Егер де сен анау, сен қазір айтып, біз орыстармен кектесіп жатырмыз. Көп нелер айтады, мына орыс бізді кезінде аштыққа ұшыратты, орыс біздің аталарымыз қырған, біз қарайды осыларын бөлемін дейді. Яғни осы арқылы көрме әбілес салып отыр, бізде ұғым жоғалады, махаббат жоғалады. Яғни біз орыс халқынен ғылымнан ажыраймыз, түсінуді қаламыз. Өзін өзі, балаңды өзін өзін. Сондықтан неге мына қазақта айтқан, алдыңа келсе атаның да құнын кешір деген. Сондықтан енді оны Қиса пайғамбарымыз айтқан: ей Раббым, біз бір бірімізді кешірген сияқты сен де бізді кешір деп сұраңдар. Яғни бізді бірінші адам ұғымдылық осы кешірімнен басталады. Біз қандай жағдайдан болсын, біз бір бірімізді кешіре білуіміз керек. Мейлі орыс болсын, ол неміс болсын, мейлі ол несін, ол да адам жоқ. Сонда ғана біз сол кезде не істейміз? Біздің ана ақылымыздың аясы кеңейді, ұғымдылығымыз пайда болады. Мінекей қазір мына латын таңбасына көңіл, осылардың бәріне осы біздің түсіну қабілетімізді азайту, біздің кеңістігіміз орыспен жан жақ ақпарат байланып тұрмыз ғой енді. Осылардың бәрін ана осы қазір әбілістің салғаны осындай ұғымдылық. Сондықтан қазір енді біздің қазіргі көп нәрсені біз түсіне білмейміз. Түсінбейтін себебіміз неден? Біздің жүрегімізде сол нәрсе жоқ, ананың ұғымы. Ұғым жоқ кәдімгі, яғни Мұхаммед жоқ. Сол ұғым жоқ болғаннан кейін біз оны түсінбейміз. Сол ұғымды не еді қазір енді соны түсінбейтін жерді айтып кетсең, сол түсінбейтін қазір енді түс туралы, енді түс туралы айтып отқан. Біздің жүрегімізде 200 чакра бар, яғни әлемнің бүкіл 200 нәсілін, ұлтын сыйдыратын белгі ғой. Соны мына жан соларға ақпарат тасиды. Яғни соған біз түсімізде біз оны түсінейік, бірақ түс көру міндетті. Неше түрлі шымшырық түс көресің, не қыласың, бірін алып тастайды, екінші жазып жатады. Ал енді кейіннен барып сен оқып отырсаң, алдыңнан шығады да ана оқығанын сен түсіне бастайсың. Бұрын түсінбейтінді неге түсінесің? Бұрын неге түсінбедің? Сонда не, ол сенің жүрегіңе жазылды. Жан деген жүрекке жазылушы қалам ғой. Негізі деген жаңағы көбінесе мен түс туралы хабарласқан адамдарға осы видеоны қарауға мен ұсынайын. Иә, сондықтан мынау қандай жағдайда болсын, егер де балаң түс көрмейтін болса, ондан қорқу керек. Мейлі қандай ғұлама болсын, мейлі басынған, мейлі ол түсінікті болсын, түсініксіз болсын, ол аян алмауы мүмкін, бірақ түс көрмесе, онда оның жаны қапаста тұрған. Яғни ұғым жоғын. Түс көру керек адам. Адам түс көру керек. Күнде, мысалы, мен күнде түс көремін. Енді жазып отырамын, солардың бәрі, ол түстердің бәрі бір неғып жатқан жоқ па? Ол неге? Ол менің жүрегіме жазылып жатқан ақпарат қой. Ол мен бұл өмірде пайдаланбауым мүмкін. Мен енді оны ақыретте кейін ұрпақтарыма, кейін басқа осы халыққа сол ақпарат беруім мүмкін. Сондықтан бұл түс көру ақпарат. Сондықтан енді бұның тағы бір несі, түстің де бір несі біздің бой өрісімізбен байланысты, жеті өрісімізбен. Жеті өрісің таза толық болса, не болса, енді соның ең осы түс көрудің мынау бұл төменгі сатысы, енді оның ең жоғары сатысы, қазір біз оны әлі түсіндіре алмай жатырмыз, мына зікірмен маңдай көзі ашылады, бүкіл әлем соны іздеп жүр. Яғни бұл түс көрудің ең жоғарғы дәрежесі. Бұл жерде қандай маңдай көз, маңдай көз, бұл жерде қандай айырмашылық бар? Сен түсте ұйықтайсың, өлісің, өлді жатырсың, білмейсің жаның қаяққа кетті, не қылды. Яғни қадағалап басқарылмайсың онда. Ол жерде саған, ал енді мына зікір арқылы бір адам Құран оқып отырады, сол Құран өзінің жүйесі құс жолына жалғанып отырады, қалғандар енді отырып алып сонымен бірге түс көреді. Көрдің ба? Ол ақыл бәрі қадағалап отыр, енді ол басқа нәрсеге көре алмайды. Ол тек қана өзіне керек нәрсенің сұрауына жауап болады. Мінекей маңдай кереметтің бір несі осы қазір қазақ халқында тұр. Бұл ең жоғарғы сатысы. Яғни осы түс көру арқылы, яғни зікір арқылы, зікірдің жоғарғы сатысы, зікір ең жоғарғы сатысы, зікір ол түс көру. Яғни алладан мұны хал дейді,
адамның халдық жағдайында кезінде Мәшһүр Жүсіп атамыз, Шәкәрім атамыздар осындай зікіралыққа халге кірген, сөйтіп өзінің сұрақтарына жауап алған. Кеше саға, енді мен ата жолға келгенде деген енді мен зерттеп жүрген адаммын ғой былай қарағанда деген. Кейбіреулер жаңа хабарласқанда айтады, сіз өзіңіз хабарласыз дейді, сіз білмейсіз қандай сұрақ. Әрине мен білмеймін, сондықтан білмеймін, мен жаңадан келіп жаңадан зерттеп жүрген адаммын. Сондықтан егер де сұрақтарыңыз болса, астағы тұрған WhatsApp-қа жазуға болады. Мен осы атаға, ағаға осы сұрақтарыңызды оқып беремін.